Қалың туман салдарынан Астанада 10-ға жуық әуе рейсі кейінге шегерілді. Ауа райының қолайсыздығынан таңғы 8:30-да Астанадан ұшуы тиіс Алматы, Шымкент, Қостанай мен Атырауға бағытталған әуе рейстер тежелді. Бұл туралы Қазақпарат агенттігі хабарлайды. Ал Air Астана әуе компаниясының мәліметінше, ел әуежайларында шегер жоқ, тек ұшақтар кешігіп көкке көтеріліп жатқан көрінеді. Қатты туман салдарынан Air Астана әуе компаниясының 4 рейсі кешіккен. Соның ішінде 2 сағатқа дейін Астана Қостанай, Астана Шымкент, Алматы Шымкент, Алматы Павлодар бағыты бойынша рейстер кешікті.